Покажи мне, кто сказал: не в деньгах счастье. Саламатсыз ба, қарындасым, айналайын? Мама Сити ма анау? Иә, Мама Сити, қош келдіңіз. Е, мен ана үйде қатыным бар емес пе, 9-шысын босанайын деп жатыр да. Е, осы уақытқа дейін ше, роддомға бір пакетпен апарып ақтайтып жүргенмін ғой. Осы жолы табандап тұрып алса бола ма, сумка в роддом керек деп маған. Е, неше түрлі сумка апарып бердім, кішкентайынан дәуіне дейін. Ең соңғысы андай әдемі қыздар аэропортта сурет жүретін сумка бар ғой да, дорожный, соған дейін апарып бердім. Ол емес деп жатыр ғой. Не өзі сумка в роддом деген? Сумка роддом дегеніміз — әйел адамдардың роддомға жинақталатын сумкасы. Оған көптеген заттар кіреді, мысалы... Е, мысал пысалын қоя тұршы, айналайын, мен өзім қатынымды алып келейін, соған түсіндіріп айтшы. Ты же серьезно, что ли? Бұрын соңды өйтіп қуанбаған ғой мынау, романтиксің ғой, а так. Well, something got me shaking. Қыздар, қанша болды біздікі? Бізде дәл қазір керемет акция болып жатыр. Егер сіз 9000 теңге жинайтын болсаңыз, прозрачная сумка, 12 мыңға жинайтын болсаңыз, муслиновый пеленки, 30 мыңға жинайтын болсаңыз, сумка диаман беріледі. Сіздің дәл қазіргі суммаңыз 30 мыңнан асты, но сізге сыйлыққа беріледі. Тербел, тербел.